деструктивті бағытқа ұрынған азаматтарды біз саралап талдаған кезде 95%-дан астамы діни қарапайым құндылықтарды, ілімдерді білмейді. Тек қана жаңағы ұрандар жалған. Немесе жаңағы джихад, тағут, ширік деген секілді бір қасиетті сондай ұғымдарды алдыға шығару арқылы тек қана соны, оның өзін тек сырттай формамен түсіну. Яғни радикалды көзқарасқа сәйкестендіріп, сонымен ғана бағалап, ал енді жаңағыдай оның мағынасы, қолданылуын сұрап, жаңағы грамматикалық талдауға келген кезде ешқандай әңгіме айта алмай қалады. Жұрт ойлайды көбіне, бұлар арабша термин қолданып жатыр, өздерінің сөзіне сондай сенімді, сондай берік негіздемемен сөйлеп тұрған секілді көрінеді сырттай қарасақ. Жеме-жем келген кезде ашып, жаңағыдай отырып, жан-жақты сөйлескен кезде ешқандай бір негіздеме жоқ екенін біз көріп отырмыз. Түрмеде дерадикализация жұмыстарын жүргізу қаншалықты тиімді деген сұрақ көп өңірлерде, көп отырыстарда көтерілетін мәселе. Айналып келген кезде подход дейді ғой айтқанда, сол мамандардың, сол мобильді топтардың ол жердегі қойған мақсатына байланысты. Оңалтуға атсалушы мамандардың алдыға қойған негізгі мақсаттары жүйелі, нақты негіздемелермен баратын болса, ол жерде нәтиже әлдеқайда шығады, және шығып та жатыр. 200 сотталушы болса, діни экстремизм, терроризммен 200-іне 200 түрлі жоспар керек негізінде, индивидуально, жеке-жеке. Сол кезде ғана ол өнім береді. Айтпесе, 200 адамға қолыңыздағы бір әдістемемен кіретін болсаңыз, нәтиже кері әсер береді.